Сүйінші, оқырман. Айсажан ақыры мөлдірдің жүрегін жаулапты. Көптен бері қадам жасап жүрген Айсажанның үміті бүгін ақталды. Қос ғашық бүгін қарым-қатынасын ресми түрде жария етті. Кеше ғана Хамо мен Диананың кендер патиында қатар жүрген екеуі көпшіліктің назарын аударған еді. Енді міне барлығына ашық айтуға бел буыпты. Құпия ұзақ сақталмады, біз де бірге қуанып отырмыз. Мөлдір көпке дейін шешім қабылдай алмай жүрген еді, алайда жүрекке әмір жүрмейді. Жаңа жұпқа тек бақыт тілейміз. Көпшілігі таңданысын жасыра алмауда. Әсіресе Айсажанның достары ақыры дегенің болды деп әзіл шыны аралас құттықтап жатыр. Ал мөлдірдің жан құрбылары болса, біздің қыз ақыры жүрегін ашты деп қуаныштарын жасыралар емес. Жұптың бұл жаңалығы әлеуметтік желілерде тез таралып, құттықтаулар легі толастар емес. Бірі гүл, бірі жүрек, бірі тойдың күнін сұрап үлгеруде. Айтпақшы, Айсажанның стористеріндегі жақсы жаңалықпен бөлісемін деген жазбасының астары енді түсінікті болды. Енді бәрі де өз орнына келгендей. Бұл жай ғана бастамасы шығар. Қалғанын уақыт көрсетеді. Бастысы махаббат жеңді. Жаңа жұпқа мықты сезім, ортақ армандар мен шынайы бақыт тілейміз. Айсажанның өзі болса, аса көп сөйлемей, бірақ көзінен бақыттың байқалатыны анық. Мөлдір де бұрынғыдай салқын емес, енді посттарының астында жүрекшелер көбейе бастапты. Бәлкім, махаббат адамды шынымен өзгертер. Достар арасында ең күтпеген жұп деген атауға ие болып үлгерген екеуі қазір бүкіл назарда. Тіпті кейбіреулер бұлар жасырын ұзақ уақыт кездесіп жүрді ме деп болжауда. Не болса да бәрі енді шындыққа айналды. Ал Айсажанның жасап жүрген кішкентай тосын сыйлар мен тәтті комменттері бәрінің жүрегін елжіретіп жатыр. Сен үшін бәріне дайынмын деген жазбасы біраз қыздың арманына айналып үлгерді. Мөлдір де бұрынғыдай салмақты қалпында, бірақ енді оның жанынан бір адамның қолын жиі көруге болады. Фото, видео, смайликтер барлығы бір-бірін толықтырып тұрғандай.